Мен, оказывается, всегда видео түсіретін кезде бір нәрсені ұмытып кете береді екенмін деп ойлайсыңдар. Амандасуды, конечно, поэтому жандарым сол, барлықтарыңа сәлем. Жағдайларың қалай? Жағдайларың өте керемет деген ойдамын. Өйткені менің де жағдайым өте керемет. Бүгін сендерді тағы да қуантқым келіп тұр. Бір рецепт жасап көреміз. Бұл тағамды, енді тағам деймін бе, не десем болады, бұрын соңды жасап көрмегенмін. Бірінші рет өмірімде жасайын деп тұрмын. Әрине, сендер көмектеседі деп ойлаймын енді. Хотя қалай көмектесесіңдер? Ладно, сендер көмектеспейсіңдер, просто енді жаңағыдай көресіңдер дегенім ғой. Короче, ладно. В общем, это беляши. Беляши стим. Беляши ма? Да, беляши стимс, короче. Ребятушки! Рецепт барлығын жазып алдым, мына қараңдар. Короче, молоко, сахар, дрожжи, яйцо, майонез, мука, соль. Бұл тек қана қамырына керек зат. Потом маған фарш керек. Фарш үйде жоқ, поэтому фаршты магазинге шығып барып алып келемін. А пока что мына заттарды давайте бірге жасап дайындап қояйық. Мына столдың үстіне қазір керек заттардың барлығын дайындап қоятын боламын. Енді мынандай переход болады. Короче, қараңдар. Былай пауз дейміз дағыны. Мына қараңдар, короче. Тағы да бір переход болады. Пауз дейміз дағыны. Все, короче, енді переходсыз істей берейікші. Давайте. Bounce, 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 bounce. Мен уже айттым я, то, что беляши дегенді мен бұрын соңды жасап көрмегенмін деп. То есть бірінші рет жасайын деп жатырмын. Алдындағы видеоларда да мен жасаған тағамдарымды бірінші рет жасап көріп жатқан болатынмын. И в этом вся фишка, короче. Сүтті жаңа ғана микроволновкаға жылытып алдым. Мына жақта пока что 200. В общем, міне 300 грамм сүт алдым. Осыншама қант қосамыз ба? Мынаншама қант тәтті болып кетпей ме одан кейін? Мен беляштарым, Қырсыңдар, слишком үлкен ғой, қазір қоятындар. Оны қазір бірінші интернеттен көріп алайын. Чайная ложка дегенне, столовая ложка дегенне. А то мен всегда шатастырып ала беремін. И қазір үлкен қасықпен сап қойсам, дәмді болмай қалады. Қазір тоса тұрыңдар, көріп алдым, столовая ложка деген, оказывается, 25 грамм қант деген. Менде грамм өлшейтін әрине бар. Бұны алдыңғы видеоларда көрсеткен болатынмын. Неге? Көп сияқты көрініп отыр маған ше. Слишком мындай қантты көп қосса, слишком тәтті болып кетпей ма деп ойлап жатқанмын. Короче, ладно. Мақұл, короче, рецептте қалай айтылды? Солай не қылай берейінші, міне. Қантты сүтке қостым. 8 грамм дрожжи. Вау, оның қыршынды күшті. Келесі, қазір рецепттен қарап алайын. Яйцо 1 штук. Мына қамырдан бір түрлі иіс шығып жатыр ғой, достар. Жаңа дрожжиді қосқан едім, бір түрлі иіс шығып жатыр. Что за запах, ребятушки? Что за, почему дрожжбен сүт қант араластырғаннан кейін бір түрлі иіс шығып жатыр, Ладно, ничего страшного, прям жаман иіс емес, андай бір қамырдың иісі шығып жатыр, да? Так, келесі бізде жұмыртқа. Яйцо, майонез 2 ложка. Майонез у меня 3 желания. Если у меня скрытая реклама 3 желания. Не забудьте мне оплатить потом. Тязлы тұрсын. Шли ондай мелочный емес пе енді. Так, все, так. Араластырамыз. Жарты чайная ложка. Тұз қосамыз неке былай. Кейін ашу кетпей ма? Міне. Жарты чайная ложка деген осындай шығар. Все қостым ал. Келесі бізде ұн. Ұн 570 грамм. Аның түрі бір түрлі көтті ғой? Что такое? Или ашып атыр ма? 200 грамм. Естағына енді осының барлығын араластырамыз. Менің ең ұнатпайтын кезім бұл қамыр илеу, ребятушки. Пожалуйста, мені қатты сөкпей ақ қойыңыздар. Мен всегда зато мойындаймын, зато шындығымды айтып жатырмын. Қамыр илеген, қамыр жайған маған ұнамайды, потому что мен қолымнан келмейді қамыр жайған. Но енді үйрену үшін енді білесіңдер, жасым кетіп баратыр уже, уже жақында 30-ға толаймын, Вот поэтому маған уже қамыр илеп, бүкіл жаңағыдай готовка барлығын үйреніп алу керек. Поэтому қазір қамыр илеп жатырмын. Через не хочу, да ше. Мәсаған, Наны қалай түсірейін мен аның ішінен? Ё-майё. Давай. Көрініп жатыр ма сендерге? Мен, короче,
тиктокта бар емес па, тиктокта маған андай келіндердің видеосы шығады ғой енді. Келіндер бар ғой, ауылда тұратын ше, вот солар күнде бір қамырдан 2-3 тамақ істейді да, қамыр илеп атады, короче, күнде қамыр илейді да. Мә деймін да, как? Мен қамыр илейтін болсам, менің бір күнім кетеді ше. Шын айтам. Ай, как вы это делаете? Ай, ала салу керек еді, готовый қамыр. Помогите. Әлі мен қамыр илей алмаймын, вот, қарсаңдаршы мені. Нетсті біттім, мына жарты сағат тұрдым, илеп, менде мынандай қамыр пайда болды. Қазір осының бетін жауып, фольга ма, қандай мындай, қандай да? В общем, мынандай пакет сияқты бар ғой, вот сондаймен бетін жауып қоямыз и 1 сағатқа қалдырамыз. 1 сағаттан кейін мынау көтеріледі, надеюсь. Самый главный ингредиент бұл жерде фарш. Сөйтіп үйдің қасындағы супермаркетке барып 500 грамм фарш алдым. Сосын тағы да бір нәрселер бұрайын өкетті, кешіріңіздер. Тағы да бір нәрселер алдым. Үйге келгеннен кейін рецептен бір қарап алдым. И оказывается, естіп қамырды бөліктерге бөліп қою керек екен. И бетін жауып тағы да жарты сағатқа қалдыру керек екен. Типа енді көтерілу үшін ше. Так, енді пока что ана қамырлар көтерілем дегенше начинкасын істейміз. Начинкасын енді білесіздер ғой енді. Фарш 400 грамм алдым, одан кейін тұз қостым и пияз. И одан кейін перец по вкусу. Одан кейін жақсылап араластырдым. Енді қолыммен араластырғым келген жоқ, потому что мен жаңада қолыммен пияз немесе чеснок деген ұстасам, қолым сасып кетеді, кәдімгідей 2-3 күн сол чесноктың, пияздың есі кетпей тұрады да, поэтому сөйтіп поэтому анандай қалақ дейміз ба, не қылаймыз, сондай мен короче, араластырдым. Ал енді бірінші беляштар кетті. Мәссаған кәдімгідей қиналдым ғой мен. Мәссаған қарсаңыздаршы, өйстіп домалатып алдым. Одан кейін ішіне начинкасын салдым. Как она есть, барлығын дұрыс істедім, по идее, но что-то пошло не так. Ужас, мына түрін қарасаңыздаршы, не деген беляш мынау. Мен кәдімгідей мына беляштан күшті беляш шығады деп ойладым, бар ғой ше. Сөйтсем, қаяқтағы вообще шыққан жоқ, не о чем. Іші бәрі ашылып, андай қамырлар вообще жабыспаған, іші піспей қалған ғой. Мына беляш не болып кетті, ужас. Блин. Мына біреуін мусорға тастадым, потому что мынау ашылып кетті и асты күйіп кеткен ба. В общем, қараңдар, или етін көп салып жібердім ба мына жақта. Мынаусы енді более-менее, короче, пісіп жатқан сияқты. Кто тут у нас? Что-нибудь, это ты? И более-менее нормально болып шыққан беляштың түрін қараңыздар. Короче, бірақ бұл да кішкене не то, бірақ жеп көрдім. Жеген кезде дәмі вроде бы жақсы, но іші піспей қалыпты, представляете? Мына беляштың іші піспей қалыпты. Сөйтіп қайттан екінші партия істеймін деп рецепт бүкіл жерден қарап алып, қайттан істедім. Я вам клянусь, нанырсын өте дәмді шыққан. Өте дәмді, бірақ түрі оттай береді. Түрі бір түрі қалған, бірақ дәмі өте күшті. Тұзы прям идеальный. Қамыры піскен, ішіндегі еті піскен. Мынау маған ұнап жатқан беляштар бұл уже екінші партия. Жаңа бірінші партияны жеген жоқпын, еткен піспей қалды ғой енді. Біреу ашылып кетті, біреуінің іші піспей қалдында. Екінші партия бірақ өте күшті шықты. Кәдімгідей өзім жеп алдым. Как раз қарным ашып тұрған ғой. Так, енді қазір үшінші партия істейміз. Үшінші партиясын вообще күшті қыламыз, короче. Екей дайын болып жатыр. Сковородканы ауыстыру керек еді. Ана жер сап-сары болып, ладно. Ничего страшного, да? Так, міне дайын болып жатыр менің беляштарым. Қараңдар мына. Пау дейміздағыны. И все, базарға апарып сата берсем бола ма? Аласыңдар ма мен беляштарымды? Қанша теңгеге аласыңдар? Бір штугы 1000 теңге десең. Ну да, хотя 1000 теңгеге стоит, потому что ішінде еті көп, пияз аз. Вот, қараңдар, не деген красота, айтыңдаршы, не деген красота. Мен істеп жатырмын, онан қараңдаршы, менің қолымнан шыққан беляштар ғой. Вау! Мінеки менің беляштарым дайын, өздерің көріп тұрсыңдар, менің қолымнан тағы да келді. Неке достар, енді қолдап қойсаңыздар болады, енді қолдау ретінде лайк басып менің каналыма тіркелсеңіздер өте керемет болып кететін еді. Және де комментарий қалдырған жандарға мен жауап қайтаруға тырысатын боламын, яғни мінеки беляштар өте әдемі болып шықты.
дәмі де өте керемет. Мен сөзіме сенсеңіздер болады. Енді шықпаса айтамын ғой, ойбай шыққан жоқ, онша істей алмадым деген секілді. Міне, мен қолымнан келді. Все, жандарым, сол бүгінге осы. Всех люблю, всех обнимаю. Пока-пока.